Өткен бағдарламалардың бірінде ел аузында жүрген Нұржан Керменбаев пен Жанар Хамитованың арасындағы әңгімеге жауап іздеп көрдік. Бұл үшін әншілердің ортақ досы Рысбек Аташты арнаға шақырып, мәселенің мән-жайын сұраған болатынбыз. Бірақ қалай болғанымен, бұл жағдайға Нұржанның өзі нүкте қоюы керек. Дәл қазір Керменбаев шындықты айтуға дайын. Ал Нұржан, Жанардан үлкен сомада ақша алғаныңды қалай түсіндіресің? Әрине, өтірік. Алсықтасын, мен ол кісіден ешқандай ақша алған емеспін. Тем более ондай суммада. Менің естуім бойынша, өтірік жасын білмеймін, де 60 мың доллар алды деген сияқты сондай бір жалған ақпарат берді. Ал қарабаланың осыған дейін бұрынғы әріптесі Жанардың сөзіне жауап қатпауының да өзіндік себептері бар. Мен ақталудың да жөнін көріп тұрған жоқпын, өйткені елдің алдында да былай айтқан кезде соцсетке де ол туралы жазым да келмейді, ақталғым келмейді, өйткені былай айтқан кезде өзі қалайтын болды, ақымақтар ғана ақталады дейді ғой енді. Сондықтан мен өйтіп ақымақтық жасағым келмейді, ақталатын орнымда емес. Сондықтан ақиқат өзі қайдан анық болып өзі көрініп тұрады деп ойлаймын. Одан бөлек Нұржан уақытын Жанардың әңгімесіне бөлгісі келмейді. Себебі? Мен қазір отбасым бар, Аллаға шүкір, екі ұлым бар, келіншегім бар, анам бар. Мен былай айтқан кезде қазіргі таңда өз отбасымның берекесін ойластырып отырған жанмын. Сондықтан сол берекем қашпаса екен деген ойдамын, ниеттемін. Сондықтан да ол кісі туралы бір сөз айтқым да келмейді. Ал әншінің ойынша Хамитованың екеуіне қатысты жалған ақпараттарды таратуының түпкі мақсаты мынада. Мен білмеймін түпкі мақсатын, не үшін айтып жүргенін. Ол түбі жалпы хайп іздеп жүрген шығар мүмкін. Білмеймін, мен де елдің алдында сөйтіп абыройын көтеремін деп ойладым екен. Сондықтан елді алдай алмайсың қазіргі таңда. Ел өзі интернет бар, басқасы бар, былай айтқан кезде ұзын құлақтың жаңағы жақындарымыздың арасындағы өзі бір әңгімеден ақ өзі біліп алады да. Былай айтқан кезде біздің екі ортада бір ортақ бір араласып жүрген адамдарымыз бар, сол кісілерден сұраса болады. Айтпақшы, Нұржан Жанардың ата-анасына қатысты айтқан әңгімесіне де айтары бар. Ол тақырыпта мүлдем сөз қозғамай қойсын. Ол кезеңде менің ата-анам туралы, ол кісінің сөз қозғағаны туралы мен де біраз ақпаратты ашып бере аламын. Сондықтан ол туралы ер басыммен ол туралы мүлдем мен байтқан кезде ішін ақтарып бір ол парақшаларды ол күндерді бүйтіп ақтарғым келмейді, өйткені маған қазіргі таңда Жанардың сөздеріне қарап отырсам, маған жиіркенішті де ол туралы әңгіме айтуды. Иә, әншінің жігіттік сөзінде тұрып, Хамитованың өткен өмірі отбасы бойынша ешқандай тіс шығармады. Тек өзінің сыртынан түрлі әңгіме таратып жүрген Жанарға соңғы кеңесін айтты. Маған босқа жала жаппай қойсын деп айтқым келеді. Менің ата-анама тіл тигізбей қойсын, жала жаппай қойсын деп айтқым келеді. Сондықтан өзінің ата-анасымен қарым-қатынасын түзеп алсын деп айтқым келеді. Бірінші орында. Әр тараптың өз шындығы, өзіндік айтар ойы бар, бірақ бұл сұхбатта Керменбаев Жанарға қатысты әңгімелерге толық нүкте қойған секілді. Алдағы күні Хамитова мен Керменбаевтың бұрынғы өмірі осымен жабылар деп сенейік.